Жамбыл облысында 2000-ға жуық тұрғыны бар. Бүтін бір ауылда не спорт мектебі, не мәдениет ошағы жоқ. Ауыл жастары қитетсе, қуықтай мектепке барып амалдайды. Өткені білім ұясы әрі мәдениет, әрі спорт клубымен тең. Ал тұрпаты тозған мектептің өзі жөндеуі көрмегелі 20 жыл. Нұрлан Асқар анығын айтады. Егемендік алғалы жақсылық ауылында мәдениет пен спорт нысанаты мен жоқ. Жұрт Ермаған Ибраим сықылды олимпиада чемпионы шыққан ауылда Аятай спорт мектебінің жоқтығына қайран. Дарынлар далақтап ауыл мектебінің айналасынан шықпайды дейді. Әлбетте бір мини еміз бар, жаңағы добенетін еміз бар, сөрге бар, жаздығын сөрге бар, қысы күні жегені емейді ғой жалаңаш. Әр мектебімізде, әр жаңағы спорт комплексімізде комиссия келеді, ана апарады, кей кезде ойнайды, пайда қылады. Рас, ауылдықтардың күні мектепке қарап тұр. Шынығып, шабыт аламын дегенге жалғыз білім ошағы пана. Сорақысы спорт залдағы көрініс сұрықсыз. Қабырғасы қақырап, еден ескірген. Жаттығуға қажетті жабдық жоқ. Қызығы ұядай бір залда 5 спорт түрі бар. Ал мектеп сахнасы болса ауылдағы мәдени шара өтетін жалғыз орын. 40 жылдан бері бізде мәдениет ошағы жоқ. Өнерлі жастар бар. Өнер ошағы керек. Кешке теман олардың айналысатын ісі жоқ. Бәрі көшеде ән салып, айқайлап жүреді. Жергілікті әкімдіктің мәліметінше ауылдан мәдениет клубын салу жоспарда жоқ, алайда ескі амбулатория ғимаратын шағын өнер ошағын айналдырмақ. Ал көпшілік көп күткен спорт мектебін ашу ауданы дамыту картасына енді ғана енген. Жақсылық елді мекенінде спорт кешенін салу 2027 жылға жоспарланып отыр. Аудан әкімдігінің спорт және дене шынықтыру бөлімінің тарапынан мектеп ішінде 5 спорт түрінен үйірмелік кесте әзірленген. Үйірмелер сабақтан тыс уақытта жүргізіледі, әрі тұрғындар үшін тегін. Айтпақша, мектептің өңі қашқан залында жүріп ақ былтыр ауылдағы 15 өрен түрлі спорт додасында топ жарған. Нұрлан Асқар, Жамбыл Отандабаев, Атамекен Бизнес, Жамбыл облысынан.